Айша, қаш, қаш. Түспе, отыр. Мына дүдүтке барамыз, ол жақтарға барамыз. Ол жим нәрсе емес, Айша. Қарақат осы жерде тұрады ма? Қарақаттың үйі мынау ғой. Қарақаттың үйі. Апа бүгін мамасының несі екен ғой, ол енді Ассалаумағалейкум, құрметті мұсылмандар. Біз екінші үйге келдік. Құдай қаласа заттарды таратуға. Мына үйде тұрады екен, мына жақ сай. Квартира жалдап тұрады екен, қазір өзі үй жоқ дейді. Біз келесі заттарды осында тасып жатырмыз, Құдай қаласа. Иншалла. Беріп жатқан. Қай көшеде тұрсыз сіз? Қай көшенің басында тұрсыз? Аллах тағала разы еткен болсын, Құдай қаласа. Құдай қаласа. Алла разы болсын. Ассалаумағалейкум. Және бір рет біз үшінші үйге келдік қазір. Асар, қателеспесем, Асар 2 Мөлтек ауданында жүрміз қазір. Иншалла, әлі де кеш емес. Кімде? Ассалаумағалейкум, құрметті жақсылар. Біз төртінші үйге келдік. Қазір Достық Мөлтек ауданындамыз. Тыныш. Айша, қаш, қаш. Түспе, отыр. Мына дүдүтке барамыз, ол жақтарға барамыз. Ол жим нәрсе емес, Айша. Қарақат осы жерде тұрады ма? Қарақаттың үйі мынау ғой. Қарақаттың үйі. Апа бүгін мамасының несі екен ғой, ол енді Ассалаумағалейкум, құрметті жақсылар. Біздер Қайнар бұлақ Дача Мөлтек ауданындамыз, 83-ші мектептің жанында. Бұл қателеспесем 5-ші үйіміз. Жақсылықпен жарасыңыздар. Каспий Голдымыз әлі жұмыс жасауда. Кім сауаптан ораза кезде, акция кезде сауаптан жинаймыз дейтін болса, иншалла 8705 367 62 64 нөміріне салып жіберсеңіздер, бір тиындарыңызға қиянат жасамай отырып, сразу барлығын жетім жесірлерге, тек қана мәселе жетімдерге ғана жіберіп отыратын боламыз. Ассалаумағалейкум. Ой, молодец. Уалейкум ассалам. Атың кім? Ой, машалла. Аттарың кім? Мен Қазбек. Ой, молодец. Молодец. Ой, атың кім сенің? Машалла. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Жасұлан жете ма? Қанша минутта жетеді? Аз келеді емес, жақын жерде. Иншалла. Әпше бір бата беріп жіберсеңіз, біз сәл асығыстау едік. Аса рұқсат болса. Алла разы болсын сізге. Жыламаңыз. Жыламаңыз ешқандай. Елдеріңізге рахмет. Балағандарыңыздың құсын көріп жүре беріңіз. Амин. Дендеріңіз сау болсын. Әкеңізге рахмет. Береке табыңыздар. Әрқашан жолдарыңыз болсын. Амин. Жолдарыңыз ақ болсын. Амин. Алла разы болсын, рахмет сіздерге үлкен. Рахмет, Құдай қаласа.